Ел президенті жанындағы Қазақстан стратегиялық зерттеулер институты алғаш рет әлемдік талдау орталықтары арасында жетекші орынға ие болды. Аталған институт дүние жүзіндегі 6000 талдау институты мен орталық ішінде үздік 150-дің қатарына қосылды. Бұл туралы осы институттың директоры Ерлан Карин Фейсбуктегі жеке парақшасында жариялады. Оның айтуынша, бұл рейтинг Пенсильвания университетінің талдау орталықтары мен азаматтық қоғам зерттеу бағдарламасы аясында жасалған. Сондай-ақ Қазақстан стратегиялық зерттеулер институты тағы 4 аталым бойынша да назарға іліккен.